Бәріңе сәлем, достар. Пауза, пауза. Бәріңе сәлем, достар. Сіздермен мен, Казбе. Тө, емен дұрыстап қоймапсыңдар ғой. Келін, келін. Бәріңе сәлем, достар. Сіздермен бірге мен, Казбе. Және де бүгін сіздермен осы менің бір видеоның астына жазып кеткен комментарияның астында, яғни айтқанда, осы Тақиберген Мирас деген бауырымыз челлендж ұсыныпты. Қол шынтағыңа, осындай жерге, мен шынтағыңа тіліңді тигізу дейді, иә. Оны біз істеп көреміз. Және де кеттік. Және де қазір міне шынтағымды көрсетіп жіберейін. Шынтағымды көрсетіп жіберейін. Мен істей алмайтын сияқтымын. Сонда да осы аз минут, аз, яғни минуттық видео бұл, ренжімейсіздер. Так, көрейік, ал кеттік. Жетпейді, өкінішке орай, достар. Бұл челлендж өте қызық челлендж, жетпейді. Бірақ мына шынтағыма істеп көрейін. Ай, жетпейді. Иә, сау болыңыздар, достар. Осындай қызықты челлендж болды бізде. Енді осы видеоның астына комментарий жазып кетіңіздер, лайк басып кетіңіздер, осы челлендждер ұсынысыңдар. Сау болыңыздар.